Әлем бойынша соғыстан бас сауғалаған босқындар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше былтыр өз елдерінен 60 миллион адам жер аударуға мәжбүр болған. Олардың дені балалар. Күн сайын орта есеппен 42 500 адам басқа мемлекеттерді бетке алатын көрінеді. Жағдайдың ушығуына таяу шығыстағы саяси ахуал себеп. Гуманитарлық ұйымдардың көмегіне қарамастан босқындар нөпірі тыйылмай тұр. Қалыптасқан жағдай кәрі құрлық елдеріне ауыр тиюде. Мәселен, мыңдаған келімсекке тосқауыл қой алмаған Италия мен Грекия көршілерінен көмек сұрауға мәжбүр. Ал Франция үкіметі Африка мен таяу шығыс босқындарын кері қайтарып үлгермеуде.